Жыл басынан бері Егіндікөл ауданда инфекция жұқтырудың 338 жағдайы тіркелді. Бүгінгі таңда вирус жұқтыру деңгейі 3 есе төмендеген. 3369 адам коронавирусқа қарсы вакцинаның бірінші компонентін алды. Екінші компонентті аудан халқының 61,4% қабылдады. В данный момент по вакцинации у нас 20... Қазіргі уақытта 2302 адам екпе салдырған. Індетке шалдыққандардың көбі 60 жастан асқан адамдар. Білім беру мекемелерінде 22 жағдай тіркелді. Жыл сайынғы тұмауға қарсы салынатын екпе науқаны да 15 қыркүйекте басталды. Бюджет есебінен Ресейде жасалған Гриппол плюс вакцинасының 640 дозасы сатып алынды. Ұжымдық иммунитетті қалыптастыру үшін халықтың кем дегенде 10%-ын қамту қажет дейді мамандар. Әзірге аталған екпені аудан бойынша 562 адам салдырған. Жансұлу Жиенқұл, Зарина Жүнісбекова, Павел Соловьев, Әмірғой Шыбаев, Көкше ақпарат.